Қазақстан президенті ұзақ мерзімге арналған сауатты жоспар құрып отыр. Мемлекет басшысының Қазақстан 2050 стратегиясы қалыптасқан мемлекеттің жаңа саяси бағыты атты жолдауымен танысқан. Ресейлік сарапшылар бұл құжатқа осындай баға беріп отыр. Мәскеулік белгілі экономист Михаил Хазиннің пікірінше, қазақ елінің әлемдегі озық 30 мемлекеттің қатарына қосылуына барлық мүмкіндігі бар. Оның үстіне жолдауда әлемдік экономиканың ұзақ жылдарға арналған болжамы жан-жақты ескерілген. Сондықтан құжат іске асқан кезде елдің де экономиканың жағдайы қазіргіден де жақсаратыны сөзсіз. На самом деле сегодня жолдауда көрсетілген маңызды мәселелерді сәтті іске асыру үкімет пен халықтың ерік жігеріне байланысты деп ойлаймын. Бірақ жалпы алғанда Қазақстан 2050 стратегиясын жүзеге асыруға барлық алғы шарттар бар. Қазақ елінің шикізаттық ресурстары жеткілікті. Ең бастысы басқа елдермен салыстырғанда Қазақстан өте сауатты экономикалық саясат жүргізіп отыр.